астанада елді зілдемірдің тасымен ұр бөлтіріп, қанталаған денесін баспалдақ алаңына лақтырып тастаған бұл жөнінде ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеді Жүзе екі пультіне әуезов көшесіндегі тұрғын үйдің баспалдақ алаңында қанталаған әйелдің жатқаны туралы хабарлама келіп оқиға орнына келген полицейлер дене жарақаттары бар отыз төрт жастағы әйелдің мәйітін тапты делінген ақпаратта елордалық жедел өкілдер, жедел іс шаралар жүргізу барысында бір тәуліктің ішінде ақмола облысының аумағында отыз жеті жастағы күдіктіні қолға түсірген анықталғандай ер адам бір күн бұрын аулада жас әйелмен танысып бос уақытын өткізу үшін оны пәтеріне шақырған отырыс барысында күдікті мен қонақтың арасында жанжал туындап ер адам спорттық зілтемірден металл белтемірді алып жәбірленушінің денесіне бірнеше рет соққы жасаған әйелдің есінен танып бара жатқанын көрген ол оны пәтерден алып шығып баспалдақ алаңына қалдырып кеткен кісі өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды күдікті полиция департаментінің уақытша ұстау изоляторына қамалды тергеу омалдары жүргізілуде деп түсіндірді полиция қызметкерлері достар біздің каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін